Саламатсыздар ме, курметті студенттер. Бүгінгі коммуналдық машиналар және автожолдарға қызмет көрсету пәні бойынша бүгінгі практикалық жұмысымыздың тақырыбы сыпыру жинау машиналарының негізгі параметрлерін есептеу. Бұл практикалық жұмысты әзірлеген көлік техникасы және логистика жүйелер кафедрасының ассистенті Сейітов Руслан Мұхтарович. Жұмыстың мақсаты сыпыру жинау машиналарының негізгі параметрлерін анықтау әдістемесін меңгеру. Тапсырмалар нұсқалары бірінші кестеде келтірілген. Бірінші кесте есептеуге арналған алғашқы деректер. Бұл кестеде біз көріп отырмыз. Машина типі, төсем типі, щетка қылының түрі, түсіру орнына дейінгі арақашықтық. Машина типі. КО-304А, ВМП-53А, ПУ-53, КО-304, КО-304А, ПУ-53 бар. Осы міне машина типі. Ол машиналардың төсемі типі. Асфальт бетон, цемент бетон, асфальт бетон. Осы асфальт пен міне цемент бетонды біз көріп отырмыз. Құрғақ, ылғал жері. Осы ылғал мен құрғақ жерді де біз жерде міне көріп отырмыз. Щетка қылының түрі. Пиассава деген бар, болат сымнан жасалған капрон. Осы үш түріні, мына жерде міне жасалған щетка қылының түрін көріп отырмыз. Түсіру орнына дейінгі арақашықтық. 300 метр жер бар, 2000 метр жер бар, 5000 жер бар, 6000 метр жер бар. 3500 жер бар, 2500 жер бар, 4500 жер бар. Бірінші сурет. Бұл суретте сыпыру жинау машинасының сол басын көріп отырмыз. Тартымдық балансты есептеу үшін щеткалы жабдықтары бар сыпыру жинау машиналарының жұмыстық және тасымалдық жұмыс режимдерін айқындау қажет. Машина жұмыстық режимде қозғалғанда жалпы кедергі мынаған тең. Мына формуланы біз көріп отырмыз. W тең GM көбейту F плюс E плюс қосу W іші G қосу W іш L. Мұнда W іші G басты щетка кедергісінің күші. W іші L науалы щетка кедергісінің күші. GM суару жуу машинасының салмағы. F доңғалақтарының шайқалуына кедергі коэффициенті. Жабының типіне байланысты қабылданады. I жергілікті жердің енісі. I тен. 0.07-ден 0.09-ға дейін қабылданады.
Басты щетканын кедергісі. Алдарыңыздағы формуламен бұл есептелінеді. W үш г тен п үш г көбейту f b қосу m иск синус фи үш г бөлу у бір г. Мұнда п үш г щетканың қысылу күші, f v щетка қылының жол жамылғысына үйкелу коэффициенті щетка қылының түріне байланысты болады. M изгі щетка қылдарының иілу моменті. Фи изгі щетканың қармау бұрышы. Градусмен өлшенеді, 80-ден 60 градусқа дейін қабылданады. U1 щетканың центрінен жол жамылғысына дейінгі ара қашықтық. Бұл ара қашықтық 25-ден 30 сантиметрге дейін қабылданады. Науалы щетканың кедергісі. Бұл жерде біз көріп отырмыз. Мына формулада W үш үн тен П үш үн көбейту F V қосу үм иск бөлу үр үш үн. Мұнда П үш үн щетканың қысылу күші. F V щетка қылының жол жамылғысына үйкелу коэффициенті. Щетка қылының түріне байланысты болады. M изгі щетка қылдарының иілу моменті. R үшін науалы щетканың радиусы. Бұл радиус 40-тен 50 сантиметрге дейін қабылдайды. Жетекші доңғалақтардың текке айналуын болдырмау және қозғалтқыштың тартымын қамтамасыз ету үшін мына шарт сақталуы тиіс. Мына жерде біз көріп отырмыз. W азайту GS көбейту FS азайту тен Т ДВ. Мұнда GSC машинаның ілністік салмағы, яғни жетекші доңғалақтарға келетін ауырлық күші, GSC тен 0,7-ден 0,8-ге дейін GM қабылданады. FS машина шинасының жол жамылғысымен ілінісу коэффициенті. Жамылғының типіне және күйіне байланысты. TDV деген машинаның қозғалтқышымен дамытылатын тартым күші. Тартым күші анықталады. Алдарыңыздағы берілген формула. TDV тен 97 бүтін 10-нан 4 көбейту НДВ көбейту ITR көбейту ETTR бөлу НДВ көбейту РК. Мұнда НДВ қозғалтқыштың номинал қуаты, ITR трансмиссияның елістік саны, ETTR қозғалтқыштан доңғалаққа трансмиссияның соның жеткізуі, НДВ иінді біліктің айналу жиілігі.
РК жетекші доңғалақтың күштік радиусы. Есептеулерде доңғалақтың радиусына тем болып қабылдануы мүмкін. Машина тасымалдық режимде қозғалғанда ортақ кедергі тен. Бұл жерде біз көріп отырмыз. Бұл формула WT тен GM көбейту жақшаның ішінде F плюс E қосу VV көбейту эпсилон қосу эпсилон Т қосу эпсилон В бұл бәрі квадратта қосу дельта ВР көбейту I көбейту GM бөлу G кішірегі. Мұнда VB сүйірлік факторы жүк автомобильдер үшін 1.8-ден 3.6-ға дейін тен болып қабылданады. Y-T машина қозғалуының тасымалдық жылдамдығы. Ипсилон В қарсы желдің жылдамдығы 3.0-ден 5.0-ге дейін тең болып қабылданады. Дельта ВР айналатын массаларды есепке алу коэффициенті. Ай жүк машиналары үшін 1.5-тен 2.0-ге дейін қабылданатын машинаның үдеуі. G кішкентайы еркін түсуі үдеуі. Айналатын массаларды есепке алу коэффициенті анықталады. Дельта ВР тен 1 қосу 0.05 жақшадың ішінде 1 қосу I тер квадратты GA бөлу GF. Мұнда I тер трансмиссияның белістік саны. GA толық жүктемесі бар машинаның салмағы. GF машинаның нақтылы салмағы. Жетекші доңғалақтардың текке айналуын болдырмау және қозғалтқыш тартымын қамтамасыз ету үшін мына шарт орындалуы тиіс. Алдарыңыздағы көрсетіп тұрған формула. Бұл жерде WT азайту КП2 көбейту GS көбейту FS азайту тен ТДВ осымен міне есептелінеді. Мұнда біз көріп отырған КР2 жетекші доңғалақтарға жүктемені қайта үлестіру коэффициенті. Екпін алғанда машинаның үдеуі есебінің 1.1-ден 1.3-ке дейін қабылданады. Сыпыру жинау машинасының техникалық өнімділігі. ПТ тен 3600 көбейту жақшаның ішінде ВП азайту ВР. Бұл көбейту
Y M. Мұнда VP-ні біз көріп отырмыз. Жол жамылғысының сыпыру жолағының ені. VP-ер машинаның шектес өткелдері ара жабының ені. Y M машинаның сыпырған кездегі жұмыстық жылдамдығы. Сыпыру жинау машинасының пайдаланушылық өнімділігі. Бұл жерде көріп отырмыз. P E 3600 көбейту V P көбейту K N көбейту K I бөлу G 3 көбейту T C. Мұнда VB сыпыруға арналған шанақтың сыйымдылығы. КН бұл жерде цистернаның сумен толтыру коэффициенті. КИ машинаның уақытты пайдалану коэффициенті. G3 ластану нормасы 0.1-ден 0.15-ке дейін қабылданады. TC машинаның жұмыстық циклының ұзақтығы. Алдарыңыздағы міне осы формулмен шешіледі. TC көбейту T нап қосу T раз, қосу T бер, қосу T пызы. Мұнда T нап сыпырылғанға арналған шанақты түсіру ұзақтығы. Ол ұзақтығы 300-ден 600-ге дейін қабылданады. T раз сыпырылғанға арналған шанақтың толтыру ұзақтығы. Алдыңыздағы формула T раз тен VB көбейту КД бөлу GZ көбейту VP көбейту эпсилон M. Мұнда КД маневрелеу салдарынан машина қозғалуының бір келкі еместігі коэффициенті. Бұл коэффициент 1.05-тен 1.2-ге дейін қабылданады. Т пер деген өтпелердің ұзақтығы. Т пер тен 2 көбейтуі бөлу эпсилон тр ср. Мұнда л жұмыс орнынан цистернаның сумен толтырылған жеріне дейінгі ара қашықтық. Эпсилон тр ср орташа тасымалдық жылдамдық. Т пз дайындау қорытынды жұмыстарының ұзақтығы. Бұл ұзақтығы 600-ден 1000 секундқа дейін қабылданады. Ұсынылатын әдебиеттер. Біріншісі 20-29 бетке дейін, екіншісі 23-27 бетке дейін, және 23-26 бетке дейін. Осы тапсырмалар алдыңыздағы берілген практикалық жұмыста міне көрсетілді. Енді сіздерге бақылау тапсырмалары беріліп тұр. Біріншісі, машинаның негізгі
тағайындалуы. Екіншісі, машинаның негізгі параметрлерін атаңыз. Үшінші, машиналар шығаратын зауыттарды атаңыз. Төртінші, негізгі тартым құралдарын атаңыз. Алдында көрсеткен бірінші суретте сыпыру жинау машинасының сомбасын көріп отырмыз. Мына жерде сіздерге анық бәрі көрсетілген. Қысқаша айтқанда, мына жерде міне он бұл щетка және тазалайтын 9-10 роликтары, 11 мына жерде су құйылатын өзінің цистернасы және де басқа да мына жерде өзінің механизмдер көрсетілген. Осымен біздің бүгінгі коммуналдық машиналар және автожолдарға қызмет көрсету пәні бойынша практикалық жұмысымызға жасалған бейне шолуымызды аяқтаймыз. Қазір сіздер осы практикалық жұмысын тапсырмаларын орындай берсеңіз болады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.